Қарағандылық ғалымдар қалдықтарды да табыс көзіне айналдыруға болады деп отыр. Олар тауық көңін өңдеу арқылы шыққан синтез газдан электр қуатын және жылу мен тыңайтқыштар алмақшы. Сол үшін зертханаға арнайы плазма химиялық құрылғы орнатыпты. Бүгінде тауық көңінен биогаз алу тәсілдері жетілдірілген. Ал плазма химиялық құрылғы арқылы биоқалдықтарды синтез газға айналдыру алғаш рет ойлап табылған технология дейді қарағандылық ғалымдар. Шикізат ретінде сондай-ақ мұнай мен кокс химиялық қалдықтарын қолдануға болады. Нәтижесінде шығарылған синтез газдан тоқ пен жылу өндіру мүмкіндігі бар. Его можно сжижать, то есть в сжатом виде и в жидком виде можно получить. Синтез газды сұйылтып, оның құрамынан сұйықтық алуға болады. Ал биогаз сұйылтуға келмейді, оның жарылу қаупі жоғары. Көңнен биогаз алу үшін бір айдай инкубациялық кезеңнен өтуі тиіс. Синтез газ бірнеше минут ішінде өндіріледі. Электр қуатынан басқа тыңайтқыштарды да өндіруге болады дейді ғалымдар. Әзірге бұл тәжірибелік үлгі. Қазір ғалымдар бұл құрылғыны өндірістік салада іске қосуды көздеп отыр. Қазір біздің зертханада жүзеге асырылып жатқан жобаларға кәсіпкерлер қызығушылық танытуда. Мысалы, құс фабрикасына осы құрылғыларды орнатып, өндірістік қалдықтарды сол жерде өңдеуге болады. Отандық құс фабрикалары биогазды өңдеу жабдықтарын шетелден алдыратын болса, қалталарынан қомақты қаражат шығару тура келеді. Ал отандық технология екі есе арзан болмақ дейді мамандар. Айнұр Абдиева, Сайлау Игіліков, Әсет Асайынов, Қарағанды 24 кезеді.